Петропавлда жақында жаңа Арбат ашылат, Қызылжар Арт Центр жобасы аясында облыс орталығындағы жаяу жүргіншілерге арналған көшелердің бірі өлкенің тарихи сәулет ордасын айналады. Бұл жерде қала тұрғындары мен қонақтар классикалық және заманауи өнерді тамашалап жергілікті қолөнер шеберлерінің шығармашылығымен танысады. Әйгілі суретшілердің туындылары қойылған жаңа Ботай галереясы да жоспарда бар. Өңірде алдағы уақытта мәдениет нысандарын қалпына келтіруге ерекше мән беріледі. Қазірдің өзінде 18-ші ғасырдағы тас мешітінің орнында ислам мәдениеті мұражайын қайта құру басталып кетті. Бұл жұмыстарға ел қазынасынан қомақты қаржы қарастырылған. Концепция культурной политики на 2020-2024 годы. Мәдениет саясат тұжырымдамасы бойынша республикалық бюджеттен 2021 жылға Айыртау ауданындағы Сырымбет кешенін қайта қалпына келтіруге 25, ал Ботай қонысына 10 миллион теңге қаржы бөлінеді. Келер жылдары Қарасай мен Ағынтай батырдың мемориалдық кешеніне 37 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылып отыр. Абылайхан резиденциясы да жаңаланады. Осылайша біз өңірдегі тарихи маңызға ие нысандарды жаңғыртуды жоспарлап отырмыз.